Жол апаттарының алдын алу үшін жүргізуші куәлігінің берілуі қатаң қадағалауға алынады. Бұл туралы президент жолдауында айтты. Жалпы құжат алу бойынша заңсыздықпен күрес қалай жүріп жатыр? Заңды куәлікті алу үшін қанша уақыт қаражат жұмсау керек? Аида Ахметбек рет-ретімен. Праваны сатып алу жол апаттарына әкеліп соғады. Ол мен 100% айта аламын. Сіз қаншалықты 14 жасынан там 10 жасынан машина айдап келатырмын десең де, сен қаланың габариттарын түсіну қиын да. Болып жатқан ДТП-ның нелері сол сатып алып, правила дорожного движения білмегендіктен болады. Соңғы 3 жылда 60 мың жүргізуші куәлігі сатылған. Бұл жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ақпараты. Заңсыз сатып алғандар 590 мың теңге көлемінде айыппұл арқалап, кейбірі 40 күн қамауға алынды. Алайда заң бұзушылық азаймай, керісінше құжаттың қара нарықтағы бағасы күннен күнге өсіп барады. Осылай деген депутат Наурыз Сайлаубай мәселені парламент қабырғасында көтермек. Осыдан 5-6 жыл бұрын 40 мың 60 мың болса, қазір 300 мыңға жуықтаған шығар деп отырмын. Себебі сол жердегі көмекшілер заңсыз азаматтарға куәлік алып беріп жатыр. Соның кесірінен көп азаматтар жаңағы жол апатынан қайтыс болып жатыр. Енді бәрін біз мына оң жақ рөлдегі автокөліктерге немесе жолдың сапасыздығына жауап бермеуіміз керек. Елде жүргізуші куәлігін заңсыз саудалайтындар және сатып алатындармен күрес жүргізіліп жатыр. Мәселен, құжатты алу үшін міндетті түрде автомектептен білім алуыңыз қажет. Тестке өздігінен дайындалуға рұқсат жоқ. Жалпы жүргізуші куәлігін алу үшін қанша уақыт керек? Оқу бағдарламасына қанша қаражат жұмсайсыз? Дәл қазір бүге-шігесіне дейін түсіндіретін боламыз. Әділет мырза, айтыңызшы, жалпы менің көлік жүргізуге икемім бар, алайда қолымда құжатым жоқ, жол ережелерін білмеймін. Неден бастауым керек құжатталу үшін? Ең бастысы көлік мектебіне келгенде сізге жеке куәлік керек болады. Жеке куәлікпен ақысын төлейсіз. Ақысы орташа 50-60-70 мың теңге болады осы арада. Тіркелген соң оқуыңызды бастайсыз, 2,5 ай оқисыз, 2,5 айдың ішінде сіз теорияны да, практиканы да жүргізесіз. Көлік мектебінің мамандары таңдаған автомектептің сертификаты бар жоғын курсант кезет сайтынан тексеріп алу керектігін айтады. Тесттен өтпес бұрын теориялық білімнен бөлек, тәжірибе жүзінде темір тұлпарды меңгеріп алуыңыз керек. Тоқтасызғынан өткенсің, бұрылыс көрсеткішінсі өшіресі. Жақсы. Бірінші жаттығу орындалды. Мында жаттығу негізі 10 жаттығу 2 минуттан береді. Көлік мектебінде аптасына кемі 3 рет білім аласыз. Сертификат берілген соң тест тапсыруға рұқсат етіледі. Сынақтан мүдірмей өтсеңіз, заңды құжатыңыз қолыңызға табысталып, темір тұлпар тізгіндеуге толық құқығыңыз болады. Аида Ахметбек, Бақтияр Омар, Қазақстан.